армысыз қадырмен көрермен, сана бағдарламасын тамашалап отырсыздар. Өзіңді құрметтеу дегеніміз адам баласының өмірдің әрбір сәтінде өзіне деген құрметі мен өзіне берер бағасын меңзейтін сөз. Бұл жағдай оның өмірінің эмоциялық және психологиялық тұрғыдан бақытты болуына әсер ететін негізгі фактор. Басқаша айтар болсақ, өзіңді құрметтей бастау және бұл құрметті жақсарту адамның күшті, бейбіт және салауатты өмір сүруінің негізін құрайды. Өзіңді құрметтеудің эмоционалды тепе-теңдікпен де, академиялық немесе материалдық табыспен де, жетістікпен де, салауатты қарым-қатынаспен де, жеке қажеттерді өтеумен де, яғни көптеген факторлармен байланысы бар. Өзіңе деген құрмет адамның ішкі әлемін қалыптастыратын және сыртқы әлеммен бер қарым-қатынас орнатуға мүмкіндік беретін маңызды тұлға болудың негізі. Алайда өзіңді құрметтеуді әзіресе мына капиталист нарық заманында дұрыс түсінбей, эгоист пайымдарымыз бен дүниетанымдарымыздың бір бөлшегіне айналдыру қаупі де бар. Олай болса, өзіңді құрметтеу дегеніміз не? Ол неліктен маңызды? Өзің құрметтейтін адам қандай адам? Өзіне құрметі аз болу дегеніміз не? Оның қандай белгілері бар? Өзіңді құрметтеуді қалай қалыптастыруға болады? Міне, осы және осыған ұқсас сұрақтарға жауап алу сананың бүгінгі санының міндеті. Сондықтан да бүгінгі тақырыбымыз өзіңді құрметтеу деп аталады және бұл тақырыпты пікір таласу үшін студиямызға ғалым қонақтарымыз, сарапшыларымыз келіп отыр. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Сіздерді таныстырып өтейін. Иә. Жұлдызай Кішкенбаева ханым, PhD доктор, Еуразия ұлттық университеті ел тарихы ғылыми орталығының бас ғылыми қызметкері. Әсел Исаханова ханым, PhD доктор, Астана IT университетінің қауымдастырылған профессоры. Фариза Ғалымжанова ханым, өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы Астана қаласы бойынша кәсіби даму институтының педагогика және пәндік әдістер кафедрасының аға оқытушысы және Ақниет Тәуірбай мырза, философия ғылымдарының магистрі, Қазақстандық қоғамдық даму институтының сарапшысы. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Бірінші сұрағым, жалпы құрмет дегеніміз не? Және өзіңізді не үшін құрметтейсіз? Осындай бір сұрақпенен бастағым келеді. Ары қарата дамытамыз тақырыпты. Жалпы психологиялық тұрғыдан алатын болсақ, құрмет және де өз-өзін құрметтеу деген өте маңызды ұғым болып табылады. Себебі әр адамның өзіне деген құрметі, ол өзіне деген сыйластығы. Ол құрмет неден пайда болады? Ол біріншіден балалық шақтан пайда болады. Ата-аналардың бағасынан пайда болады. Ата-анасы дұрыс баланы бағаласа, бала да өзін кейін дұрыс бағалауды үйренеді. Құрметті біз екі бөлікке бөлеміз. Бірінші ол жалпы құрмет, келесі ол тұлғалық құрмет. Жалпы құрмет дегеніміз ол әлеуметтік құрметке тең келеді. Мен әлеуметтік ортада қандай рөл атқарамын, қандай орын аламын, мен қандай жетістіктерге жеттім, соның барлығы бізде жалпы құрметке жатады. Ал егер де жеке құрметті алатын болсақ, ол көбінесе ситуацияларға байланысты. Мысалы, мен мына әрекетті не үшін жасадым, неліктен жасадым, ол маған қандай пайда алып келді, мен дұрыс жасадым ба, бұрыс жасадым ба деген өзіне деген баға берумен байланысты болып келеді. Сонда жалпы алған кезде құрмет ол адамның өз-өзіне баға беруі. Бағалауы, иә? Бағалауы, иә. Иә, сіздердің қосарларыңыз бар болса, не үшін өздеріңіз құрметтейсіздер? Жалпы құрмет дегенде осы негізі құрметтің негізінде қадірлеу, аялау деген сөздердің негізі бар. Бұл ілтипат көрсету деген қазақы ұғымда бар. Енді біз құрмет, өзіңді құрметтеу, құрмет көрсету дегенде бұл әрекеттен тұрады. Демек, енді осы бізде қазір соңғы уақытта, жалпы енді барлығымызда бір ізденістің жолында жүрген адамдармыз ғой. Сондықтан бұл ізденістің жолында жүргеннен кейін қазір самооценка, оценка және самоуважение деген ұғыммен бірге осы өзіңді құрметтеу дегенді бір біте қайнасып кеткен термин сияқты. Бірақ алайда соңғы бір зерттеулерде самоценность дейтін жаңа ғылыми тенденция бар. Ғылымда бар ғой гуманизм және антропоөзектілік деген, яғни ғаламның жаратылысында адамнан басқаға артық жоқ деген, яғни адам құндылық. Адам құндылық. Ал енді адам құндылық болған кезде адам өзінің енді біз
самооценка жана самоуважение және самоценностың арасындағы аражігін ажыратып алатын болсақ, өзіне құрметтеу және өзін бағалай білу арасындағы екеуінің айырмашылығын қарайтын болсақ, өзін бағалауда бұл жерде қандай да бір бағалау тұр, баға беру. Ал өзін құрметтеу, өзін құнды екенін сезуде бұл жерде жалпы бұл ғылым ретінде ғалымдар айтады, өзіңді құрметтеу бұл әлеуметтік ортаның және қоғамның белгілі бір стандарттары мен нормаларына бағынбай өзіңнің адам ретіндегі құнды екеніңді сезіну. Яғни біз қазір айтып жүрміз, өзіңді қабылдау дегеннің ар жағы түбі осында. Өзіңнің физиологиялық, эмоционалды интеллекттарыңның мүмкіндіктерін ешкімен салыстырмай, ал бағалауда, өзін өзі бағалауда екі бір критерий тұрады. Бұл бағалау деген критерий, екіншісі ол тиімділік іздеу. Мен артықтаумын ғой, жақсылаумын ғой деп, яғни адам мен адамның арасындағы бір салыстыру тұрғандай болады. Иә, бұл салыстыру мәселесіне біраздан кейін тағы да тоқталамыз. Өйткені кейбір зерттеулер салыстырмаң дейді, жаңағы өзін құрметтейтін адам салыстырмайды дейді. Сонда бұл енді жаңа өзін құрметтейтін адамның қандай бір өлшемі бар, менің бұны айтуға қаншалықты моральді құқығым бар деп айтатын болсам, енді өзін құрметтеуге қатысты, осы адамға қатысты пәннің бағытта азды көпті игерген біліміміз, дағдыларымыз бар және өзін құрметтеудің қаншалықты құнды екенін сезінген бір практик, кәдімгі ізденістің жолындағы адам ретінде айтқым келетіні, қазір өте тенденцияда бір сәнді болған тұлға менеджменті деген бар ғой. Сол тұлға менеджментіндегі саналы адам, интеллектуалды адам, ақылы, санасы, жаны, тәні сау адамның бейнесі, өзі құрметтейтін адам, өлшемі сол. Және бұны мағжанның педагогикасында да бар ғой, тәрбиенің төрт түрі бар: дененің тәрбиесі, ақылдың тәрбиесі, сұлулықтың тәрбиесі және құлықтың тәрбиесі деген. Сол енді сайып келген кезде өзін құрметтейтін адам осы төрт тәрбиені үнемі сол жолда өзі әрекет етіп жүретін адам деуге болады. Иә, Фариза ханым, сіз үшін мысалы үшін өзіңді құрметтеу неліктен маңызды? Өзіңді құрметтеу енді бұл адамның өзінің мүмкіндіктерін жүзеге асырғаннан кейін өзің қаншалықты сол нәрсеге жете алдың, өз өзіңе есеп беріп сол өзіңнің жетістігіңді көргеннен кейін, менің қолымнан осы келеді, мен осыны жасау жолында еңбек еттім деп бір қорытындыға келген кезде өзіңді құрметтеуді қалыптастыру басталады. Яғни өзіңді бағалаған кезде, мен мыналарды жасадым, жасай алдым, бұның бәрі қолымнан келді деген кезде құрметтеу сол кезде қалыптасады дейсіз. Иә, тақырып өте өзекті. Иә, жалпы алған кезде тарихтың жылдамдауы кезеңінде өмір сүріп жатырмыз ғой қазір. Көп тақырыптарға қатысты, әсіресе адам жан дүниесіне қатысты тақырыптар өзекті және бір дағдарысқа ұшырап жатқан тақырыптардың бірі болып табылады. Осы орайда мен бұл тақырыпты бір әлеуметтік жауапкершілік қырынан ашқым келеді. Неге? Өйткені мысалы Маслоудың әлеуметтанулық теориясын қарайтын болсақ, Масло пирамидасында қоғамның адамды мойындауы деген тақырып бар және де адамның өзін мойындауы, яғни әлеуметтік тұлға ретінде оның қоғам алдындағы жауапкершілігі, қоғам оны мойындау керек. Яғни ол жаңағы физикалық қажеттіліктерін, материалдық қажеттіліктерін жапқаннан кейінгі екінші, үшінші сатыда осы тақырып тұрады. Сондықтан адам өз өзін құрметтеу арқылы ол әлеуметтік жауапкершілік алады. Яғни біз қазір рол модел деп айтамыз, инфлюенсерлар бар, көптеген адамдарды біз жастар, жалпы әлеуметтік на диджитал медиа деп айтамыз, медиа ол тақырыпты өте жақсы ашып жүр. Енді осы орайда өкінішке орай көп жағдайда адамдардың өзін өзі құрметтеуін негативті жағынан қарастырып жатады. Дегенмен әлеуметтік қоғам үшін жауапкершілік алған адам ол осы өзін өзі құрметтеу білу керек және де өзін өзі құрметтеуді дәріптеу керек деп ойлаймын. Рахмет. Мынау көрермендеріміздің бәріне түсінікті болу үшін өздеріңізден бастағым келді. Өздеріңіз неліктен өзіңізді құрметтейсіз? Сол кезде өте түсінікті болады да, өйткені менің ойымша біздің қоғамымызда әсіресе өзіңе құрмет көрсету проблемамыз бар сияқты. Сондықтан да мына өзіне құрмет көрсету деген бір жағдайды, феноменді енді-енді ғана түсініп келе жатқан сияқтымыз, бірақ бұл да
өте сондай бір эгоистік, бір нарцист бір жаққа ауып бара жатқан сияқты. Сол үшін де жаңағы бұл бағдарламаны арнайы жасадық. Яғни өзін құрметтеуді бір түсінікші осы ғалымдарымызбен бірге, сарапшыларымызбен бірге. Сол үшін де өте қарапайымнан бастасақ, яғни сіз өзіңізді не үшін құрметтейсіз? Мен сізге кішкене қосылып кетейін. Кеше ғана бір қызықты өте мәлімет оқыдым. Жаңа ғана шыққан бір зерттеу, британ ғалымдары мен Жапония ғалымдары қосылып, психологтар бір зерттеу жүргізген екен. Жалпы адам қалай өзін бағалайды? Неліктен мысалы Европа елдеріндегі баға Азия елдеріндегі бағаға сәйкес келмейді? Сонда былай қараған кезде мидың даму ерекшеліктеріне байланысты екен. Мысалы Азия елдерінде мидың бас бөлігі бірінші дамиды екен, Азия елдерінде ішкі бөлігі тез дамиды екен, басқа байланысты. Сол үшін Европа елдерінде адам мен өзімді күштімін деп сезінемін, мен өзіме баға бере аламын, егер мен белгілі бір жетістіктерге қол жеткізген кезде. Мысалы мен университетті бітірдім, бір дәреже алдым деген сияқты. Ал Азия елдерінде мен өзім қол жеткізгенге емес, маған басқа шеттен адамдар баға берген кезде, сен жарайсың, сен мықтысың деп мақтаған кезде, сол кезде мен өзімді күшті сезінем, мен өзіме күшті баға бере аламын. Оны мидың дамуымен байланыстырады екен. Өте қызықты, мен үшін шын мәнінде де біз көбінесе Қазақстанда да біз ортаға қараймыз. Маған қандай қарым-қатынаста басқалармен қандай қарым-қатынаста түземін, мені қалай бағалайды екен, мен туралы не айтады екен деген сұрақтарға көп көңіл аударамыз. Егер де мысалы бізге шын мәнде жылы сөздер көп келетін болса, мен күшті, мен шынында сондай мықтым, мен қолымнан барлығы келеді деп ойлаймыз. Сол үшін де көп уақытта біз өзіміздің бағалауымызды сыртқы бағалаудан құраймыз және де өзімізді құрметтей бастаймыз. Сыртқы бағалауды артық көреміз. Әрине. Келісесіздер ме бұл көзқараспен? Біздің қоғамда. Біздің қоғамда. Біздің қоғамда бір белгілі бір жаңа Асел жақсы айтып тұр ханым. Біздің қоғамда бір мінез жалпы модельдер бар, стандарттар бар, нормалар бар. Біз сол нормаларға сәйкес болу үшін де біз жаңағы айтқандай қалай болады? Қабылдану, қабылданбаймыз ғой екен, біз қабылдану үшін, одан кейін соның көңіліне қарай, ыңғайына қарай бағытталу деген бар. Енді жаңа сіздің сұрағыңыз, өзі жеке өздеріңіз қалай түсінесіз, сіз қалай болдыңыз дегенде, жалпы эмоциональное выгорание деген сөз бар. Тіркес бар үлкен, иә? Ол не деген сөз қазақша? Эмоционалды күйіп жанып кету деген, күйіп жану деген бар. Енді қазір былай жалпыдан жалқаға қарай өтейінші мен рұқсат болса, жалпыдан алатын болсақ, біз бір жалпы паллиативный помощь деген бар екен. Бұл ауруынан жазыла алмайтын адамдарға көмек көрсетеді, рухани көмек көрсетеді. Соңғы сол кезде дәрігерлер әлеуметтану зерттеу жүргізгенде соңғы арманыңызға сіздің бір өкінішіңіз бар ма, арманыңыз бар ма деген кезде, ол мен дұрыс қарым-қатынас жасай алмаппын өзіммен және өзгелермен депті. Өзімнің құнды екенімді, денсаулығым құнды екенін білмеппін депті, бір іште өкініш бар. Сонда енді бұл құрметке жету үшін қандай да бір эмоционалды күйуден өтеді. Бірақ сол өтудің жолында ана жаққа қарай өту емес, осы дәл қазір кезде әйтпесе біздің шығармалардың бәрінде соңында жармақта да солай өліп кетеді ғой. Енді мен өзім жалпыдан жалқыға қарай өтетін болсам, мен өзім сол эмоционалды күйудің өткен адам. Ол қандай эмоционалды күйу? Өзіңнің бар екеніңді осы сәтте, дәл осы сәтте өзіңнің бар екеніңді сезіне алмау. Өйткені жұмысқа байлану деген бар, иә, бір жұмысқа, отбасыға байлану деген сияқты. Яғни адам ретінде менің білім алған, жиған, игерген білімдерімді қарым-қатынас барысында қолдану кезде бізде көбінесе бұл кедергілер шығып жатады. Бұл бар кедергі қабылдану үшін. Сол мен егер мына жетістікті жасасам, мені қабылдайды. Мен егер мына жұмысты орындасам, мен үздік орындаушы боламын. Жұмысқа кешікпей келсем, мен стимул аламын деген сияқты. Бізде әрекетке
бағытталған модель да, адам, адам ортада адам жоқ. Енді сол кезде мен бұл Абай айтады ғой, бізді мал баған ба, жан баған ба, сөз баған ба дейді да, ең соңында. Бір өзіңмен сөйлесу деген ұғым бар да, өзіңді есту деген, өзіңнің ойын. Біз не істейміз әдетте, телефонда ой келген кезде біз телефонға қарай жүгіреміз. Бірақ ана ой бар ғой, не істеп жүрсің, не қып жүрсің. Тағы да мына ой бар да, анау осылай жетті ғой, сен неге жетпейсің деген сияқты. Бірақ енді базалық қажеттіліктеріңді бір өтеген кезде ішіңде жан қуаты деген дүние бар ғой, бір жүрек денеде бір жұдырықтай ғана ет бар, ол әлсіреген кезде бүкіл дене әлсіреді дейді ғой. Сол кезде жанның қуаты болған кезде ойланасың, ойланған кезде жаңағы өзіңді есту, өзіңді тыңдау, өзіңе есеп беру деген кезде осы құрмет осы жерден басталады. Өзіңе қарапайым, менің тәнімнің саулығы қандай, жанымның саулығы қандай, және мен айналамдағы адамдармен қарым қатынасым қандай деген сұраққа жауап берген құрмет осыдан басталатын сияқты. Өлшемін, менің түйсігімдегі өлшем осындай. Иә, ал енді мынау қайталап айтайын, не үшін өздеріңізді құрметтейсіздер? Өзіңізді енді жалпы құрметтің артында үлкен еңбек тұр деп айтар едім. Өйткені кез келген біздің қазақ ертегілерін алып қарасақ, соңында енді қиын өмірді береді де, соңында бай болып барша мақсат мұратына жетіпті дейді. Енді бай болу деген еңбек ету ғой, еңбек етпесең бай болмайсың. Сонда еңбек еткен адам барша мұратына жетеді деп айтар едім. Одан кейін өздеріңізді қалай құрметтейсіздер деп жатырсыз ғой. Ол өзіңді құрметтеу, жаңа Асел ханым жақсы айтып өтті, біздің қоғамда біз сыртқы бағаға көп алаңдаймыз деп. Егер өзіңнің жаның қаламайтын ортаға бармау, мысалы, иә, жай біреудің көңілі үшін, одан кейін өзіңе жан қалауың үйлеспейтін адаммен араласпау, бір көңілің қалғаннан кейін мысалы, солай адамның өзіне құрмет қалыптаса бастайтын сияқты әр адамға. Сол өз өзіне есеп беру арқылы. Қосып кетіп келіп отыр, енді сұрақ нақты Молдияр мырза. Өзіңді қалай құрметтейсің, не үшін деген сұрақ қойып отыр ғой. Сол сұрақтың аясында жауап беретін болсақ, мен ойымша адам ең бірінші кезекте өмірді мәнді өмір сүру үшін өзін құрметтеу керек деп ойлаймын. Ол біріншіден, егер адам өзін құрметтемесе, өзгелердің оны құрметтеу ықтималдығы да өте төмен. Сол жағынан біріншіден тайм менеджмент, мысалы, адамның уақытын сыйлау, өзін сыйлау, осының барлығы түптеп келген кезде адам ең бірінші барлық мәселелерді өзінен бастау керек дейді. Енді біздің қоғамның қалай айтса болады, аясында алатын болсақ, қазақ қоғамында өкінішке орай, мен ойымша енді соңғы уақытта өзгерістер болуы мүмкін, дегенмен бір стигма бар. Ол қандай стигма? Жаңа біз басында айтып кеткен кезде эгоизмге қатысты. Нарциссизм, эгоизм деп айтып жатамыз. Неге? Өйткені мысалы бүгінде қарап отырсаңыздар, менің достарымның арасында, жалпы сіздердің де достарыңыздың арасында бар шығар. Тойға бармайтын, өз уақытын бағалайтын, артық уақытын, артық сіздерге уақыт бөлмейтін адамдар бар. Уақытым жоқ, менің спортым бар, уақытым жоқ, менің отбасым бар, оннан кейін менде кездесу жоқ деп айтып жатады. Көптеген қоғам алдында жүрген мықты адамдардың сондай ұстанымдары бар. Және ол ұстанымдарға қатысты қоғам екі ұдайлы пікірде болады. Бірі, иә, керемет, ол адам өзін бағалайды, өзін құрметтейді деген оймен. Екінші тараптағы адамдар, ол адамдарды эгоист санайды көп жағдайда. Мен ойымша, дегенмен біздің қоғамдағы осы стигмадан арылып, әр адам өзінің уақытын, отбасын, денсаулығын ойлау үшін, сол таңдауына құрмет көрсету үшін, сол үшін таңдау жасау керек. Және ол таңдауға біз көп жағдайда құрметпен қарағанымыз дұрыс. Енді неге деген сұрақты әрі қарай өрбіткім келіп отыр, неге бізде осындай нәрсе қалыптасты деген. Жалпы әлеуметтанулық тұрғыдан осы сұраққа қарайтын болсақ, Чарльз Кулидің жаңа айнадағы мен деген теориясы бар. Яғни біздің қоғам, ол дәстүрлі қоғам, жаңа Асел ханым айтып кеткендей шығыстық прототиптегі қоғам болғандықтан, ол қоғамда біз консервативті ортаны, дәстүрді, құндылықтарды сақтаймыз. Мысалы, жаңағыдай рол модел деген тақырыпты басында рөлдік модельді алдық қой. Өзін өзі құрметтейтін адамдардың моделі. Яғни ондай адамдардың моделі көп болған сайын қоғамдағы осы құндылықтар да трансформацияға ұшырайды.
сол трансформация негізінде біздің қоғамда өзін өзі сыйлайтын жаңағы Кулидағы, Чарльз Кулидағы айнадағы мен деген нәрсе, сен өзіңнің қоғамыңның бет бейнесісің дейді көп жағдайда. Демек ол бет бейнені өзгертетін қоғам емес, қоғам сырттан емес, керісінше іштен, яғни біз арқылы change maker осындай қоғамдағы құндылықтарды өзгертетін агенттер көп деп болатын болса, өзін құрметтейтін адам болады. Өзін құрметтейтін адамдардың әлеуметтік жауапкершілігі жоғары болады. Сәйкесінше қоғамды жаңа бағытта дамытуға оның мүмкіндіктері қалыптастырады. Мінекей осы жерден де көріп отырмыз да, біздің қоғам жаңағы өте әлеуметке, қоғамға қатты тәуелдіміз. Сондықтан да тіпті эксперт ғалым болсақ та мен деп айта алмаймыз. Мен өзімді бұл дүниеге адам болып келгенім үшін, ақылды болғаным үшін, жақсы ниетті болғаным үшін, ешкімге қиянат жасамауға ұмтылғаным үшін, және өмірдің әрбір сәтінен ләззат алғаным үшін құрметтеймін дей алмаймыз. Өйткені бұны айтсақ мақтанғандай болып көрінеміз де, бізге басқалардың бұл нәрсені айтқанын қалаймыз. Бұл да мысал үшін біздің қоғамдағы мына нәрсені көрсететін сияқты, мына бір феноменнің жауабы сияқты. Бізде мысал үшін байқасаңыздар, жылда әртүрлі марапаттар беріліп жатады ғой. Сол кезде алмай қалғандар өздерінің реніштерін айтып жатады. Өйткені негізінде іштей өз өзін бағалайды, бірақ бұны да сыртқа ашық түрде шығара алмайды, және басқалардың оны бағалағанын қалаймыз. Бұл жерде тағы бір қосып кетейін дегенім, адам өз өзін бағалау қалай өзгеру мүмкін, өзіне құрмет, ол екі жолмен ғана өзгереді. Біреу қиындықтан өткен кезде, екінші ол оқыған кезде. Мен мысалы өзіме келетін болсам, 6 ай бұрын сен өзіңді неге құрметтейсің деп деген сұрақ келген болса, мен айтар едім, мен PhD қорғадым, мен мұғалім болдым, мен осында шәкірттерім бар деп айтар едім. Осы соңғы 6 айда мен өте қиын денсаулығымның жағдайына, өте қиын жағдайдан өттім. Кеше ғана бүкіл анализдерді алып, қуанып отырмын. Браво! Иә, өзім қуанып отырмын. Ана жерде дәрігердің алдына жылағаным, сонда неге жылайсыз дейді? Мен өзімді жақсы көрем. Енді түсіндім. Мен таңертең оянғаным үшін өзімді құрметтеймін. Мен осындай қиындықтан өттім. Сол үшін мен тірі болғаныма, мен өзімді жақсы көрем, өзімді құрметтеймін. Айнаға қараған кезде өзімді ең сұлусын деп енді бірінші басым. Әрине. Иә, себебі оның денсаулықтың қадірін білдіңіз. Әрине. Сол кезде мысалы қазір мен өзімді тек қана тірі екенім үшін ғана құрметтеймін. Дәл осы жерде арғата жалғастырайық. Өзіне құрмет көрсететін адамдарда қандай ерекшеліктер болады? Өзіне құрмет көрсететін адамда қажеттіліктен гөрі қалау, таңдау деген бірінші орында тұрады. Осы жерден жаңағы өз шекараңды қорға деп жүр ғой. Осы өз шекараңды қорғаның менің түйсігімдегі, өзімнің күнделікті жаңа айтып жатса, өзімнің күнделікті өмірде қолданып жүрген тәжірибемдегі ұнайды, ұнамайды, жайлы, жайсыз, пайдалы, пайдасыз, тиімді, тиімсіз деген осындай бір модель бар. Таңдай алу құқығының бар екенін біледі, е, ол адам. Иә, таңдау құқығының бар екенін біледі. Иә, ол менде таңдау. Өйткені былай айтуға болады ғой, менің ауырғаныма жел кінәлі, жаңағы су, ауа райы кінәлі. Бірақ, яғни жауапкершілікті өзіме алмай тұрмын, қамқорлық деген жауапкершілікті. Одан гөрі дәл солай маған марапат бермеді деп өзгеге, өзгенікіне, яғни өзім жеке мүддемнің болмай қалған тұстарын біреуге артып, және одан мен шаршауым мүмкін да, одан мен эмоционалды кәдімгідей шаршауым мүмкін. Сол кезде менде екі таңдау бар да, не өкпелеу, ренжу, немесе өзімнің дәл сол сәтте, жаңағы Әселе ханым айтқандай, әр тірі бақытым, әр тірі сәтімнің бақыт екенін сезінетін таңдау бар, қадірлей білу осы жерде. Сонда қажеттіліктен гөрі бізде таңдау бар, және оның ар жағында бәрі айтып жүрген шекарамның сақталуы бар. Ұнайды, ұнамайды, жайсыз болып тұр деп мен сол адаммен келесі қарым-қатынасқа түсетін ортаммен мен соны құрып аламын. Осы. Иә, басқа қандай ерекшеліктер бар? Ерекшелікті екінші орынға қоятын едім. Бірінші орынға өзіне рұқсат беру. Бұл не деген сөз? Не деген сөз? Мен біреуге өкпелеуім, ренжуім немесе қуанғаным, мен өзіме рұқсат беремін. Біреуге өкпелеуге, ренжуге, мысалы, сен маған бір құрмет көрсетпедің деуге, мысалы, өзіне рұқсат берсе, ол бірінші. Екінші ол таңдау. Бірінші рұқсат беру, екінші таңдау. Ал үшінші орынға өзінің
көрсету. Бұл, бірақ бұл мына рұқсат беру деген нәрсе, мысалы үшін мен біреуге қиянат жасауға өзіме рұқсат бердім деп, бұны жаман жолда қолдана алмаймыз ба? Әрине қолданыламыз, бірақ өз-өзін сыйлайтын адам жамандық біреуге жасамайды. Себебі жамандық жасау дегеніміз не? Ренжуі мүмкін, өкпелеуі мүмкін, өкпелеуі мүмкін, бірақ жамандық жасамайды. Себебі жамандық жасау деген не? Біреуге бір әсер тигізу. Әсер тигізгенде негатив әсер. Негатив әсер. Негатив әсер біз берген кезде ол бізге қайтып келеді. Ал өз-өзін, өз-өзіне рұқсат беретін адам, ол әрдайым бірінші өзін ойлайды. Кішкене эгоист болады. Себебі өз-өзін бағалау жоғары адамдар, олар эгоисттік көзқараспен қарайды өмірге. А біз неге оларға ренжиміз? Неге ол, мысалы, ол тойға бармады? Неге ол, мысалы, достармен кездеспеді, отбасыға барды? Себебі ол адам өзіне рұқсат береді солай жасауға. А біз өзімізге рұқсат бере алмаймыз. Сол үшін өкпелейміз. Сол үшін өкпелейміз. Иә, себебі біз ол адамға өкпелеп отқан жоқпыз, біз өзімізге өкпелейміз. Бәлкім ол адамды өте жақсы көреміз, сағынамыз, арамызда болғанын, сол үшін өкпелейтін шығармыз. Әрине, сол кезде де, мысалы, біз оған айтамаймыз ғой, мен сені сағындым деп. Иә. Былай не қылсақ, мысалы үшін, өзін құрметтейтін адам көзқарасы оң болып келеді екен. Олар өздеріне де, айналасындағы адамдарға да оң қасы көзқарасы танытады екен. Яғни, бұл немен келісесіздер ме? Әрине келісесіз. Үнемі емес деп ойлаймын. Үнемі емес деп ойлаймын. Неге? Өйткені мен ойымша, жалпы қоғамды өзгертетін адамдардың басым көпшілігі, мына тарихи тұлғаларды алатын болсақ, олардың басым көпшілігі эгоист болған. Бұл жерде рационалды эгоизм деген идея шығады. Неге? Өйткені қоғамды өзгертетін адамдар, жаңа айттық қой, біз қоғам стигма, қоғам бізге жаңағыдай бір шаблондар береді, сол шаблонның аясында өмір сүру керек. Сен өзіңді құрметтемейсің, сен атақ абыройды қоғам беру керек саған, қоғам сені мойындау керек деген секілді. Ал рационалды эгоисттер, олар қоғамның жаңағы біздер айтып отырған қиянатсыздық, иә, қоғамға зиян, залал келтірместен өздерінің қажеттіліктері мен өздерін жалпы адам ретінде, тұлға ретінде өзін бірінші орынға қояды және де сол қоғам алдында өзін бірінші орынға қою арқылы жаңа модельдер қалыптастырады. Бұл жаңағы экономикалық тұрғыдан алайық, әлеуметтік тұрғыдан, психологиялық тұрғыдан бұл адамдар қоғамдағы жаңағы қазір соңғы кезде өте көп Қазақстанда талқыланып жүрген тақырыптардың бірі ол құндылықтар, иә. Неге біздің қоғамда бір ұлтты ұйыстыратын идеология жоқ? Неге бір локомотив, сондай бір идеямыз жоқ деген сұрақтар туады? Бірақ алайда ол құндылықтар деңгейінде қоғам дамып, жетіліп, өз құндылықтарын тәуелсіз қалыптастырмайынша біз ондай идеяға жетпейміз. Осы тұста мен айтарым, тарихта да алсақ, Абайды алып қарайтын болсақ, Абай қазақ қоғамын сынаған сол заманда. Мысалы, 19-20 ғасырда қазақ қоғамын өте қатты сынға алған, қазақтың көптеген жаңағы стигмаға айналып кеткен мақал мәтелдерін ревизия жасаған. Жаңа қарнын ашса қаралы үйге шап деген секілді сөздерді. Одан бөлек алтын көрсе періште жолдан таяды деген секілді мақалдарды айтады. Осының артында барлық қоғамды түзеу деген идея тұрды. Осы ракурстан қарайтын болсақ, қоғамды өзгертетін адамдар олар тұлғалар, олар өздерін құрметтейтін тұлғалар, бірақ өкінішке орай мына теңгенің немесе монетаның екінші жағында қоғам оларды өз заманында айтқан идеялары үшін, қоғамды өзгерткісі келген жаңағы ниеттері үшін көп жағдайда бағалай білмейді. Бірнеше уақыт өткеннен кейін, мысалы, Абай заманында қазақтар қандай болды, қазіргі біздің заманауи қоғамда қазақтар қандай болды, жер мен көктей, бірақ Абайды біз ұлықтаймыз, Абай қазақ дүниетанымын жалпы біздің қазақтың қазаққа деген көзқарасын өзгерткен адам ретінде көп жағдайда қазір мойындап жатамыз. Сол себептен менің жалпы тұжырымым, ойым, қоғамда рационалды эгоисттер болу керек және олар өзгерту керек. Мысалы, 20-шы ғасырдағы бір идея ретінде айтып кетейін, мүмкін әріптестер жалғастырып алып кетер. Ақштағы рухани дағдарыс, экономикалық дағдарыстардың басым көпшілігі осы идея төңірегінде болған. Социализм мен капитализмнің күресі, мысалы алатын болсақ, ол ана Айн Рэндтің шығармасында күшті жазылады, «Атлант расправил плечи». Сол жерде айтылатын рационалды эгоизм. Қоғамдағы бірнеше ірі бизнесмендер, кәсіпкерлер, ол қоғам игілігі үшін көптеген бизнес жасайды, ақша тапқысы келеді, қоғам дамытқысы келеді, алайда үкімет оларға әлеуметтік жауапкершіліктер іле бастайды. Жоқ, сендер ол нәрсені істемеу керексіңдер, сендер қоғамға тегін жұмыс жасау керексіңдер, қоғамның әлеуметтік проблемаларын шешу керексіңдер деген секілді. Осы орайда бір дилемма пайда болады, этикалық. Яғни, сен қоғамға бересің, бірақ қоғам саған беруге дайын ба деген секілді. Ол ана қазақта да бір мақал бар. Елім дейтін ер болмаса,
елім дейтін ер қайда деген секілді. Сондай бір мақалымыз бар. Осы нәрселердің барлығы бәрі бірде біздің қоғамда сол қоғамдық сананы ревизия жасайтын, оған жаңа трендтер алып келетін, құндылықтарды жаңа жаңғыртатын адамдар керек деген қажеттілік туындады. Бұл жерде менің ойымша, иә, ғұламалар, ғалымдар өте маңызды десек те, мынау адамның өзінің жаңағы индивидуал болуы, тұлға болуы, өзін тануы өте маңызды сияқты. Мынау өзіне деген құрмет те сол жерден туындайтын сияқты. Иә, өзін өзін құрметтейтін адам өзін сол қалпында қабылдайды дейді. Ол өзінің күшті және әлсіз жақтарын білуге ұмтылады, яғни өзін таниды. Ол осы аспектілерді жақсартуға күш салады, әлсіз жерін дұрыстауға күш салады. Ол өзінің әлсіздігі үшін өзін кінәламайды. Керісінше, ол әлсіздікті жоюдың қандай жолы бар? Сол нәрсеге бағытталады дейді. Рас, бұған келісесіздер ме? Өз өзін бағалайтын адам, құрметтейтін адам, ол әрдайым білімін көтеріп жүреді, әрдайым өзін даму жолында жүреді. Себебі ол адам, мен мысалы мына жерде әлсізбін, мына жерде білмей жатырмын деген өзіне мысалы мен осындай жаман адаммын деп айтпайды. Мен өзімді дамыта аламын. Бұл менің минусымды мен плюске айналдыруыма әбден болады. Иә, мысалы, ең былай модель Вучич. Иә? Ника Вучич. Көзбен қарай алатын адам. Ника Вучичке келетін болсақ, ол нағыз өзін құрметтейтін адам. Иә? Сондай жағдайда мысалы көп адамдар, мен мысалы қол аяғым жоқ, мен еш нәрсе істей алмаймын, мен осындаймын, мен басқаларға кінә жабады. Ал Ника Вучич өзін құрметтеу үстінде мен осыны, осы минусты плюске айналдырамын. Бұл менің белгілі бір өсу моделім бола алады деген ниетпен солай өседі. Сонда өзін құрметтейтін адам ол даму жолында жүрген адам. Әрдайым жаңа нәрсені үйреніп жүрген адам. Қашан біз деградацияға ұшыраймыз тұлға ретінде? Біз басқалармен келіспеген кезде. Мен келіспеймін, неліктен? Себебі мен келіспеймін болды, менің рөлім сондай. Ал мен келіспеймін, себебі мен мына теорияны ұстанамын, менің ойым осындай, мен мынаны оқыдым деген кезде адам шын мәнінде өседі. Ал жаңа нәрсені үйренгісі келетін адам ол әрдайым өз-өзін құрметтейді тұлға ретінде. Сол үшін де мысалы менің ойымша өзін құрметтейтін орта ол әрдайым дамитын орта. Даму үстінде жүрген орта. Сонымен қатар мына нәрсеге дамуға мен бір үлкен нәрсе қосқым келіп отыр. Өзін құрметтейтін адам әлеуметтік ортада жүретін адам. Әлеуметтік қоғамға бір әсер тигізетін адам. Пайдалы әсер тигізетін адам. Себебі адам қашан өзіне күшті баға бере алады? Көмек көрсеткен кезде. Себебі саналы адам әрдайым санасы қайдан пайда болады? Қарым-қатынастан пайда болады. Сонда бізде ең күшті қарым-қатынас ол көмек. Біз көмек көрсеткен кезде, мен сондай күштімін. Мен осы адамға көмектестім. Жай ғана мысалы біз садақа берген кезде өзімізді қалай сезінеміз? Ләззат аламыз. Ләззат аламыз. Ал ләззаттану адам үшін осы өмірге деген, өмірді қабылдаудың бір үлкен бір көрсеткіші. Сол үшін де өз-өзін құрметтейтін адам ол даму үстінде жүрген адам және қоғамға бір кішкентай болса да үлес қосатын. Өз-өзін құрметтейтін адамдарда басқаларды құрметтеу қиын емес дейді. Жалпы енді бір құрмет деген, құрметтеу, құрметтеймін дегеннің мынандай ережелері бар деп бір жіптің бойына түсіп қою мүмкін емес, өйткені бұл адамның болмысы ғой, бұл берген кезде. Сондықтан жаңа айтып жатыр, үнемі ізденісте, lifelong learning дейтін бар ғой, үздіксіз білім дегенде. Бұл өзін кешеден бүгін, былтырдан биыл өзін адами болмысын сапалы еткен адам, ол берушілердің қатарынан болады. Яғни жаңа айтып жатыр ғой, менталды саулық деген осы жерден шығады да, берушілердің қатарынан, алушылардың қатарынан емес. Өзіңді қабылдап тұрсаң, өзіңді түсініп тұрсаң, келесі адамға ол осылай болып тұр, осылай жасап тұр деп ол адамды былай айтқанда айтады ғой, кісіге тетімдей тілмен, сөзбен, әрекетпен қиянат жасамау деген жауапкершілігі бар ғой. Сол жауапкершілікті бұл адам сезінеді. Яғни кешігіп тұр ма? Ескертеді, мен кешігіп тұр едім. Ол құрметтеу ғой ол адамға деген.
болмай қалды ма бір жағдай, ашып сөйлесет, диалогқа түсетін адам. Ол адам, адаммен, келесі адаммен, өзінің тұлға ортасымен, адаммен қарым қатынасқа түсетін, сау қарым қатынасқа. Яғни оның, мен өзімнің, жаңа өзіңізде деп жатсыз ғой, мен өзімде ренішу, өкпелеу деген ондай эмоцияның 8 түрі бар ғой, үрей, қорқу, ренжу, ашулану деген сияқты. Соны жаңа айтып тұрған 5-0 плюс минусты плюсқа айналдыру бар ғой. Бізде жақсы көру, махаббат бар да, бірақ жек көру деген оның эмоционалды формасы бар да, бірақ немқұрайлық деген тағы да бар ғой. Сонда не үшін солай сезініп тұрғанымды, мен өзімді сезінген, халімді, күйімді сезінгеннен кейін, мен өзіммен бірге қарым-қатынас жасайтын кез келген, ол бала болсын, ол үлкен адам, әріптес болсын, оның да халін түсінуге бейімге. Ұмтыласыз. Ұмтыламын. Өйтті талпыңыз. Мысал үшін, жаңа пікір таласып жатырсыз, сіз пікіріңізді айта алатын болсаңыз, анау да өз пікірін айта алу керек, иә? Бұл дегеніміз құрмет. Ішкі өзегі бар деген ғой, Мағжан да айтады ғой, тәрбиелі адам деген қандай дегенде, ішкі өзегі бар, тәні сау, жаны сау, ақылы сау, құлқы сау адамды тәрбиелі адам деп Мағжан да айтады. Оны воспитание деген сөзді де алатын болсақ, өзегіңді үнемі, жаныңның қуатын үнемі қуаттандырып отыру деген сөз ғой. Енді бір жаңа үш қасиеті бар адамның, қалай айтатын еді, нұрлы ақыл, жылы жүрек, ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. Жылы жүрек дегенде сол жылы жүректі өзінде, соның жолында ізденісінде жүрген адам келесі адамға қиянат жасамауға тырысатын адам. Бола ма осы сұрақ? Иә. Жаңа енді біз принциптерге қатысты, құндылықтарға қатысты әңгіме көтердік қой. Біз өзгелерді құрметтеу деген тақырыпқа өтетін болсақ, менің ойымша өзін құрметтейтін адамның ең басты бір принципі болады деп ойлаймын. Этикалық тұрғыдан алатын болсақ, ол қалай айтса болады, өзгеге, өзіне жасағын келмейтін нәрсені өзгеге жасама деген принцип. Яғни осы принцип призмасынан қарайтын болсақ, мен айтар едім, өзің құрметтейтін адамның ең бірінші принципі осы болу керек. Сәйкесінше бағана айтып отырған өзгелерді құрметтеу, қоғам үшін ақысыз еңбек ету, риясыз болу деген нәрселердің барлығы осы принципті ұстанатын адам үшін ондай сұрақтар, мәселелер туындамау керек. Бұны әдетте жаңағыдай этикада максима деп айтады. Осы этикалық құндылықты ұстанған адам, менің ойымша, қоғам үшін риясыз, жаңа айтқандай, қайтарымсыз еңбек ете алады, құрметтей де алады. Иә, рахмет. Келесі нәрсе мынау. Олар дейді, өзін құрметтейтін адам сынға ашық, сынды жеке қабылдамайды. Керісінше, ол адам сынды мүмкіндік ретінде қарастырып, өзін жетілдіруге тырысады дейді. Келісесіз бе? Келісемін. Толықтыра болсаңыз. Өзін құрметтейтін адам енді өзіне сын көзбен де қарай алатын адам деп ойлаймын. Одан кейін жаңа Әсел ханым айтты ғой, даму үстінде жүретін адам, өзін құрметтейтін адам деп. Сол білімін жетілдіріп, даму үстінде жүріп, ол саралай да алады әрекеттердің барлығын. Қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс. Өзгенің сынына ашық болады деп ойлаймын. Және неліктен? Енді ол өзінің іс-әрекетін саралап отырған адам, яғни өз өзіне сыни көзбен қарай алатын адам, сыни ойлай алатын адам. Мен осы жерге қосылып кетейінші, басқару психологиясының бір үлкен бір теориясы бар. Басшы өзінің орнына сай тұратын болса, онда өзінің командасына, өзінің жанына өте білімді адамдарды жинайды екен. Ал өзінің орнына, өзінің біліміне сай болып тағайындалмаса, өзінен төмен адамдарды жинайды екен. Неліктен? Себебі өзін құрметтемейтін, өзінің біліміне сенбейтін, өзіне сенбейтін, құрмет ол сенімге өте жақын болып келеді. Сенбейтін адам ол қорқады, менің орнымды алып қояды, менен күшті болып қалады, басқа біреудің көзіне түсіп қалады, мен жүре алмай қалам. Ал өзін құрметтейтін адам, өзіне сенімді адам әр қашанда басқалардан бір қиянаттан қорықпайды. Себебі ол өзіне баға бере алады. Егер мен осы орнымнан айырылсам, мен басқа жерге барамын. Сонымен қатар өзін сыйлайтын адам әр қашанда өзін анализдеп жүреді. Мен мынандай минустарым бар, мынандай минустарым бар, мен мына жерімді жетілдіру керек. Сонда ол өзіне бір негативті комментарий немесе сын естіген кезде, иә, мен осы жерде сізбен келісемін, шын мәнінде де мен өзімде осындай байқадым. Кейбір адамдар, мен байқағаным бойынша, өзін бағалайтын адамдар, олар сынға алғыс айтады. Шын мәнінде мен мына жерді байқамаппын, иә, маған осы жерді дамыту керек деп. Неліктен? Себебі олар өз өзін бағалай біледі. Және олар басқа біреудің қиянатынан қорықпайды. Себебі әр қашанда егер де маған біреу қиянат жасаса, мен өзімді алып шыға аламын, мен өзіме сенемін.
мен өзімді бағалаймын. Иә, сонымен қатар анау өзін құрметтейтін адам негізінде өзін танитын адам қой, білетін адам. Сондықтан да сын келген кезде, егер ол сын расында да конструктивті сын болса, оны қабылдап, кем-кетік жерін түзетуге ұмтылады. Ал айталық ол сын өтірік сын. Бізде ондай да болып жатады ғой, жағы, жай ғана лай жағу үшін жазалатын сындар болады. Ол сынды да бірден ажырата алады. Сөйтеді де оған қандай да бір реакция бермеуді біледі. Әрине, өткіз беруді жағы. Бір сөйлем, өзін құрметтейтін адамның ұғымында, жалпы дүниетаным парадигмасында қателік деген дүние жоқ. Ол қателікті менің өмірлік тәжірибем тағы да жақсара түсуім үшін өмірлік тәжірибем, яғни трамплин деп қабылдап тұрады да ол адам қателікті. Яғни, демек, қателік жоқ адамның қателік дүниетанымында мынау жасағаным қате болды деп өзін кінәлау болмағаннан кейін, ол адамның ұғымында жақсы, жаман, дұрыс емес, ақ қара деген жүрмейді да. Сондай бағана айтып отырған нәрсеңізбен өзіңіз бұл жерде текетіресіп отырсыз. Таңдау бар дедіңіз. Жоқ, ол жерде ол да мына эмоциялық жағынан бар. Сондай эмоцияларды ол позитивке айналдырады. Тиімді, тиімсіз. Нау мияған барғанда қаншалықты маған тиімді, қаншалықты пайдалы, қаншалықты зиян, сол жағынан ғана ол ішкі өзіндік бағалауы болады, бақылауы болады. Яғни біздің өмірімізде қате дұрыс болмайтын болса таңдау да болмайды ғой. Келісесіздер ме? Яғни расында да өзің құрметтейтін адамда қате деген нәрсе болмайды деген көзқарасқа. Кішкене мен келіспеймін. Қате деген болады, бірақ қатесін мойындайды. Иә, мен мына жерде өмірлік тәжірибесі дегеніміз. Мен мына жерде шын мәнінде қателестім. Иә, және мен өзіме қателесуге рұқсат беремін, себебі біз пендеміз ғой. Иә. Қате жүреміз, одан ешкім бас тарта алмайды. Яғни ол өзгер, мен бұл жерде енді ашып айтып жатқан жоқпын ғой. Бұл жерде қателік дегенде ол өзін тыңдайды, өзін еститін адамның өз ішкі диалогы бар ғой өзімен бірге. Ол адам қателігін, яғни оны өзгертуге, жақсартуға, сапалы етуге жұмыс жасайды. Нәтижесінде қате ұғымы бар ғой. Қатеміз, қате болмаса біз қалай трамплин деп жатырсыз, трамплинді өтеміз апаратын. Қателікті ол қателігіден көрі бұл менің өмірлік жақсара түсуіме, өмірлік тәжірибеде. Енді қателік болса, кейде мен енді өзгермеймін, тағы да бар ғой, сен өзгермейсің деген біздегі жалпы біздің қоғамда бар ғой, өзгермейтін деген. А бұл өзгереді, адам жақсара түседі деген. Қате бар, бірақ оны мойындайды. Иә, ішіне мойындап тұрған да өмірлік тәжірибем бар деп. Иә, өзіне құрмет көрсететін адам салауатты өмір салтын ұстанады дейді. Ол физикалық және психологиялық тұрғыдан өзін жақсы күтуге тырысады. Салауатты өмір салтын ұстану оның өзін-өзін бағалауын арттырады дейді. Енді бұл жерде мен келіспеймін. Психолог ретінде мысалы біз кейбір адамдар мысалы салауатты өмір сүруге олар денсаулығы бармайды. Ол мысалы дұрыс тамақтану деген сияқты нәрселерге. Сол үшін мысалы қазір бізде стигма деп айтып келе жатырмыз, стигма қойып жатыр әлеуметтік желілерде. Мысалы өзін құрметтейтін адам, әр қашанда бір жетістіктерге жететін адам, оның денесі осындай болу керек, білімі осындай болу керек деген сөз. Ол кішкене фашизмнан бір көз қарас. Иә. Сол үшін біз бәріміз бірдей болу керекпіз. Сол үшін мен бұмен келіспеймін. Өзін құрметтейтін адам ол шын мәнінде өзін қабылдайтын. Егер де мысалы менің бір жерім кем болса, немесе қисық болса, иә, мен сондаймын, мен өзімді қабылдаймын, бірақ мен дамый аламын, мен өзгере аламын. Мен мысалы денемді өзгерте алмасам, ойымды өзгерте аламын. Біз көбінесе адамды шын мәнінде бірінші рет көрген кезде біз оның бет әлпетін қабылдаймыз, ал кейіннен сөйлескен кезде біз оның жанына қараймыз. Иә, сол үшін де мысалы ғашықтарды айтады ғой, сен қай жеріне қарап ғашық болдың, сен қараса түрі осындай деп. Сонда адам ғашық неге болады? Ол түр әлпетін емес, ол ойына бірге идеялары келісіп тұрса соған ғашық болады. Қоғам бізге жаңағы қалай өзін құрметтейтін адамның бір стандарттарын береді жаңа айтқан. Бірақ ол стандарттардың барлығы қоғамның күтетін нәрсесін жеке адамдардың қанағаттандыруы шарт емес. Біріншіден соны түсіну керекпіз. Дегенмен екінші жағынан қарайтын болсақ, бүгінде біз IQ, EQ деп бірнеше категорияға бөліп, адамның мына үздіксіз даму деп айтып жатырмыз, соның барлығын категоризация жасап келе жатырмыз. Сондай категориялардың ішінде жалпы адамның өзін өзі қабылдауына қатты әсер ететін ол PQ деген жаңа индикатор бар, яғни адамның физикалық интеллекті деген секілді. Сол жағынан қарайтын болсақ,
Өзін өзі құрметтеуге жалпы адамның тәнінің саулығы, болу, жанының саулығының болуы өте маңызды. Және де ол, былайша айтқанда, өзін өзі бағалауға қатты әсер етеді. Сол тұрғыдан қарайтын болсақ, адамның физикалық жетілуі ол әрине қоғамның қоятын талабы емес. Дегенмен жеке адамның өзі үшін өзін өзін құрметтеуге деген көзқарасын өзгерту үшін қажеттілік деп есептеймін. Қажет болады. Иә, мына нәрсе сияқты, яғни мысалы үшін өзін өзіңді құрметтеу бұл біраз андай комплект нәрсе да, кешенді нәрсе. Яғни бұл жерде әрі өзіңді тану керексің, әрі өзгеге құрмет көрсету керексің нәтижесінде. Әрі сынды қабылдай білу керексің, әрі сындар арқылы өзіңді жетілдіру керексің. Әрі сонымен қатар физикалық тұрғыдан да өзіңді құрметтеу керексің. Яғни мысалы үшін діни тұрғыдан қарайтын болсақ, мына дене маған аманат деп, немесе жаңағы діни емес зайырлы тұрғыдан қарайтын болсақ, иә, менің денем аман болса, мен балашағыма да, балашағыммен де, сүйікті адамдарыммен де көп уақыт бойы бірге өмір сүре алатын адам боламын деген сияқты. Бір жаңағы осылайша құрметтеу. Бірақ сонымен қатар өзі сияқты физикаға, физикалық денеге ие емес адамдарға да құрмет көрсету, иә, оларды жаңағы төмендетпеу тұр. Өйткені жаңа айттық қой, өзін құрметтейтін адам өзгені де құрметтейді деген сияқты. Егер бұлардың тек қана біреуіне ғана ие болатын болсақ, проблема сол жерде туындайтын сияқты. Бұл жерде, яғни негізінде өзіңе құрмет көрсеттім деп ойлауың мүмкін, бірақ негізінде өзіңе құрмет көрсетпейсің деген сөз. Ол тұрғыдан қарайтын болсақ. Негізі жаңа жоғарыда айтып кеттік қой, бізде енді біз үшін классика ол мағжанда, мағжанның педагогикасында осы төрт нәрсені айтады, төрт тәрбиені айтады. Дененің тәрбиесі, жаңа жоғарыда айтқан мінезді, құлықтың тәрбиесі, сұлулықтың тәрбиесі және ақылдың тәрбиесі. Енді бір дененің тәрбиесі деген кезде бұл жаңағы ол өзін құрметтейтін адам, неге мен өзін еститін адам мына жерім неге ауырып тұр дегенде соған жауап береді. Сол кезде сол адам ол өзінің сол ауырғанның себебін іздеп, мен нені ұмытып кеттім, өзіме физиологиялық күтім жасауды, қамқорлықты ұмытып кетіппін ғой дейді. Белгілі бір қоғам қойған жаңағы стандарттар бар ғой, мынандай болу керек, тән мынандай болу керек емес. Ол өзінің тәнінің, жан тәнінің саулығын жолында қызмет ететін адам. Ол егер де өзін құрметтемейтін болатын болса, неге әлемде 9 нүкте бар ұзақ өмір сүретіндердің нүктесі? 9 нүкте бар, иә, блю зона дейді. Блю зона, оның біреуі Жапониядағы Осака аралы. Ол жерде кімдер тұрады? Ұзақ өмір сүрушілердің адамдар тұрады. Олар ең бірінші бір 9 өзінің сол концепцияның 9 бір критерийі бар. Соның бірі тәннің саулығы, дұрыс тамақтану, сапалы тамақтану дегеннен басталады. Яғни өзінің саулығын ойлаған адам, енді біздің қоғамда дәл қазір алатын болсақ, біздің Қазақстанда 2025 жылға дейін адамның жасын 75-ке дейін ұзарту деген үлкен концепция бар. Демек біздің қоғамда енді жасырын емес қой, қазір ауыр денінде кінәрат бар адамдар. Сондықтан өзін құрметтеуге жеткен адамдар, мысалы сол жолда ізденісте жүрген адамдар, шәкәрім айтады, өзіңмен алысып өлгенше, біреудің мінін көргенше өзіңмен алысып өлгенше. Сол адамдар көбінесе, жаңа өзіміз спикерде айтып тұр Әсел ханым, мен жарты жылдан кейін өзіме құрмет өзгерді. Ол өзінің денсаулық бұл жерде өте қатты кілт болып тұр да, денінің саулығы деп. Сондықтан да тәннің саулығы дегенде бұл жерде бір модельдерге қарай жаңағы жаттығу зал алаңында жүру емес, қарапайым жаяу жүру. Жаяу жүру. Жаяу жүрудің тарихына баратын болсақ, 60-шы жылы Токиодағы олимпиадада сол әсер еткен ғой. Сондықтан да біз қазір бір елдерге бір аңсаймыз ғой, ізгі қоғам деп. Ізгі қоғамды кім құрады? Ізгі қоғамды қоғамның сауығы ғой, былай айтып келген кезде. Денсаулығы мықты адамдар құрады дейсіз бе? Менталды сау адамдар құрады. Өзіне құрмет көрсетпеудің қандай белгілері бар? Құнсыздандыру. Сіз басында айтып кеттіңіз ғой, сол белгілерді, иә. Мысалы, өз адамды жақтырмайтын ортаға бару. Мысалы, өзінің қолынан келмесе де, немесе уақытысы болмаса, күші болмаса да, біреу сенен жасай салшы, үйте салшы дегенде, оларға жоқ деп жауап бермеу. Яғни өзінің шекарасын құра алмау. Құра алмау, әрине. Сонымен қатар әрдайым өзін төмендетіп жүру. Жоқ, мен оның қолынан келмейді, немесе менде көп студенттер болады, көріп тұрам, біліп тұр, мына бала біліп тұр.
жоқ, мен қазір қате айтып қоямын ба, не болып қалама, үйтіп қалама, мұғалім естімей қалама деп өзінде күмән тудыратын адамдар ол өзіне құрмет көрсетпеуге тең деп есептеймін. Өзіне сенімсіз болғаны үшін, өзіне сенеді негізінде. Әрине сену дегенде де жаңағы эгоист мағынада айтпауымыз керек. Яғни, ол ойы қате болса да сыртқа шығара алу, және қате екенін білген кезде оны түзетуге ұмтылу. Әрине. Өзін құрметтейтін адамның жасайтын ісі. Адам топтың алдында сөйлеуге құлықсыз және басқалар оны сынап немесе ұнатпайды деп алаңдайды дейді, сіз айтып отырғанда. Жұмыс сұхбатына барғанда жеткіліксіз сезінеді де тіпті бас тартуы мүмкін екен. Жаңағы бір жерге жұмысқа қабылданайын деп жатыр, сұхбатқа шақырды. Қоғамда үнсіз қалады, немесе басқалар оның идеяларын байыппен қабылдамайды деп алаңдап, өз ойын еркін айтудан қашады дейді. Яғни төмендігін көрсетеді екен осы, өзіне деген құрметтің төмендігін. Басқа адамдардың алдында мінсіз болу үшін қысымға ұшырайды дейді. Бағана сіз айтқандай, мінсіз болу үшін барлық туған туысқандардың тойына бару керек дейді. Өзінің шекарасын бұзады. Мінсіз болу деген сол ғой, жаңағы мінсіз болу деген бізде кәдімгідей стандарт болып қалғанда норма. Мінсіз сен қателесе алмайсың, саған қателесуге болмайды, саған ұйықтап қалуға болмайды, кешігіп қалуға болмайды. Тағы да қандай бір болмайды дегендер бар. Сол сонымен қатар мынау қоғамның қалаған адамы болу керексің. Біз белгілі бір шарттарға қарай ыңғайланып өмір сүреміз да, сөйтіп өзімізді ұмытып кетеміз ғой. Өз жағдайымызды ойламай. Сөйтіп сол жерде сол жолда шаршаймыз, жанымыздың қуаты таусылады да. Кәдімгідей болады ғой, көлікті бір үнемі қуаттандырып отырған сияқты. Біз сөйтіп келеміз да, анау тұлға менеджмент десе, ол өзінің денесінің менеджері болса, тұлғаның жаңағы өзінің денесінің де бар екенін ұмытып кетеді ғой ол адам. Өз қателігін мойындап, одан сабақ алудың орнына өзін үнемі кінәлап сынайды дейді. Төмен болған. Құнсыздандырамыз ғой. Сыртқы келбетіне байланысты өзін үнемі кемсітеді, немесе басқа адамдарға қарағанда әдемі емес деп ойлайды. Бұған келісесіздер ме? Иә, бар, ол рас. Өзін құрметтейтін адам ол басқалармен өзін салыстырмайды. Ол өзін тек қана өзімен ғана салыстырады. Әрдайым бізде шын мәнінде бір идеал болу мүмкін. Мысалы, мен мына адамға ұқсағым келеді, мен мына адам сияқты сөйлегім келеді, мен мына адам... Бірақ ол адамның фидбәгі мен менің фидбәгім екеуміздікі екі түрлі. Сол үшін, мысалы, мен кешегі күнге қарағанда бүгін өзгердім ба? Өзгерсем, мен күштімін, мен алға жылжай аламын. Ал егер де біз әрдайым, сіз осылай сөйледіңіз ғой, ах ниет, мен осылай сөйлей алмадым деген кезде, ол өзіне мысалы құрмет көрсетпеудің бір белгісі. Сол үшін де адам біріншіден идеалы болу мүмкін, бірақ әрдайым өзін кешегі өзімен ғана салыстыруға болады, басқалармен емес. Өзін құрметтеу дәрежемізді жоғарылату үшін, немесе өзімізді құрметтеуді қалыптастыру үшін өз бойымызда қандай кеңестер беріледіңіздер? Не істеуіміз керек? Ал жаңа сіз айтқан идеал дегеннен шығады. Бір ғалымның зерттеуінде айтады, өзіңіз енді сабақ беріп жүрген аудитория, енді оқушылар болсын, студенттер болсын, сол жерде тосыннан маған ұқсағыларыңыз келе ме деген сұрақ тастау керек деп. Егер «я» деген дыбыс шықса, онда қуаныңыз дейді. Ал үнсіздік орнаса аудиторияда, онда сізге бір нәрсені өзгерту керек. Нені өзгерту керек? Өз өзіңіз зерттеңіз дейді. Енді топ отырған 30-40 адамның ішінен үнсіздік болу деген қауіпті нәрсе ғой, былай ойлап қараған кезде. Сондықтан арасында да ол топтағылардың ешқайсысы сол кісіге ұқсағысы келмесе де істейміз. Жоқ, мүмкін оның ең болмаса бір жақсы қасиеті не үйренгісі келу, соны алғысы келуі мүмкін бойына. Болмаса оның бір киім кию стилі, болмаса бір қандай тағы да дауыс ырғағы ұнауы мүмкін. Жалпы аудиториямен қарым қатынасына, мысалы мен профессорым айтатын, сен өз өзіңді көрдің ба сабақ берген кезде? Сонда мен таңғаламын, не істедім мен, ағай, ешнәрсе істеген жоқпын, қолымды не істеп жатсың дейді, ешнәрсе істеп жатқан жоқпын. Ал енді сен менің сабағыма келді, менің стилімді көр, кейін өзіңді бағап қара деген кезде, сөйтсе мен өзімнің профессорымның бүкіл қолын қалай ұстайтынын, дауыс ырғағын қалай қымылдағанына дейін мен өзіме алыппын. Имитациялайды екен. Имитациялады. Сонда бұл жерде сіздің айтып тұрғаныңыз дұрыс, себебі әр мұғалім аудиторияға бір адамға болса да әсер ету керек.
Егер де сен әсер ете алдың ба, сен оның ойын өзгерттің. Ал ойын өзгерткен адам, біз соған ұқсағымыз келеді. Бейсаналық тұрғыда болсын, бірақ біз оған ұқсағымыз келеді. Сол үшін де ол да өте бір маңызды нәрсе. Тағы адам өз-өзін, мысалы, қазір бізде мектептерден алып тастады ғой, өз-өзін тану деген сабақты. Негізінен негізгі түп нұсқасы, идеясы өте күшті. Адам өз-өзін тану керек. Өзін білу керек. Сол адам қалай өзін біле алады? Сол өзін-өзін тануда бір үлкен бір бөлік болатын. Басқа адамдардың өмір жолын оқып шығу керек. Олармен танысу керек. Сонда танысқан кезде, біз басқа адамдардың өмір жолын білген кезде, біз өзіміздің да қолымыздан келетінімізге, менің қандай қасиеттерім бар, шын мәнінде мен осындаймын ба, бұндаймын емеспін ба дегенде салыстыра келе, біз өзімізді зерттей біле аламыз. Сонда өзімізді зерттеген сайын біз өзімізге құндылықты өсіреміз. Сонда өз-өзін тану ол бірінші бір қадам ретінде бола алады. Мен мынадай кеңес оқыдым. Кешіңіз. Осы ойды толықтырып қоса кетсем, енді біз мүмкін ерте осы тақырыпты бастап жатқан секілдіміз. Дегенмен өзін өзі құрметтеуді адам еліктеуден бастау керек деген идеяны айттық. Енді осы еліктеуге қатысты келетін болсақ, жалпы педагогикада әлеуметтік модельдеу деген теория бар. Яғни ол әлеуметтік модельдеудің түп негізі отбасы институтынан басталады. Яғни бала кішкентай кезінен дүниеге келгеннен бастап ол әдетте қарапайым қазақ отбасында айтатын әңгімелер, балаға еш нәрсені үйретудің қажеттілігі жоқ. Баланы үйреткің келсе, тәрбиелегің келсе, өзіңді тәрбиеледі. Осы тұрғыдан алатын болсақ, еліктеу өте мықты фактор. Яғни адамның жаңағы өзін-өзі бағалауға қатысты келген кезде, ең бірінші сол еліктеу, яғни ол бақылау, бірінші, екінші модельдеу, қайталау, қабылдау деген төрт этап. Балаңызға модель бол дейді. Yeah, рол модель, жаңа басында айтқан рөлдік модель деген идеяны отбасы институтынан бастау керек. Сол кезде, мен ойымша, бүгінде трендке айналған гештальт деген нәрсені айтады. Психологияда бала травмасы деген секілді модаға айналған сөздер бар. Осы нәрселерден құтылудың, жалпы ондай нәрселерді болдырмаудың ықтималдығы бізде көп болатын секілді. Мынадай кеңестер оқыдым, осы өзіңе деген құрметті арттырудың жолдарына. Өзіңді танып біл дейді. Жағымды сөйле. Яғни әр өзіңе, әр сыртқа. Әрине, бұл жерде жағымды деген кезде жаңағы тек қана минустарды көрмеу мағынасында ғой. Жаңағы айтпасам, сынауға болады. Немесе сынасақ та конструктивті түрде сынау, иә. Жетістіктеріңізді байқамаған сымаңыз дейді. Яғни жетістіктеріңізді байқаңыз. Мен мынаны жасадым, мынаны жасадым деген сияқты. Нысаналар белгілеңіз. Өзіңізді күтіңіз. Физикалық тұрғыдан да, не тұрғыдан, рухани тұрғыдан да. Шекараңызды белгілеңіз. Өзіңізді дамытуды ұмытып кетпеңіз. Яғни оқыңыз, білім алыңыз. Мамандардан кеңес алыңыз. Перфекционизмнің құрығына түспеңіз дейді. Перфекционизм де негізінде өте қиын нәрсе. Және өзіңізді салыстырмаңыз дейді. Өзгеменен салыстырған кезде өзімізді не нәрседен ұтыламыз, немесе не болады сонда, салыстырған кезімізде не болады? Салыстырған кезде біз үнемі минустарымызды көре бастаймыз. Себебі біз, мысалы, өзімізден төмен адамдармен салыстырмаймыз ғой. Біз өзімізден жоғары адамдармен салыстыра бастаймыз. Мынау кісі осының қолынан келді ғой, неге мен қолынан келмеді, себебі мен осындай жаманмын, ондаймын, ондаймыннан істей алмадым, үйте алмадым деп өзімізді кінәлаймыз. Өзіміздің өз бағалауымызды жерге түсіре береміз, түсіре береміз. Мен қолымнан еш нәрсе келмейді дегенге келеміз ең соңында. Сол үшін де басқалармен салыстырған кезде плюс жағынан салыстыру керек. Ол қиын әрине. Мысалы, мына кісі мынаны жасай алды ғой. Ой, мен де оны жасадым ғой уақытысында. Онда мен де осындай жетістікке келемін ғой деген плюс жағын көру керек. Өзін қинап соған апару керек. Психологияда бір осы жерге тағы сіздің тізіміңізге бір нәрсе қосқым келеді. Алғыс айту керек. Өзіне қоршаған адамдарға алғыс айта білу. Алғыс айта білу ол да бір үлкен бір жетістік. Мен мысалы кейде өзімнің топтарыма, мысалы психологиялық кеңесте айтам, алғыс айтып көріңізші өзіңізге. Сен не үшін өзіме айттым? А неге айтпайсыз? Онда анаңызға айтыңыз. Мысалы, анаммен проблема болып тұр. Анаңызға алғыс айтыңызшы деген кезде адам қиналады. Ал өзін қадірлейтін, өзін құрметтейтін адам әрдайым өзіне де алғыс айта алады, басқаларға да. Сонда алғысты өзіңіз кішкентай бір осы күніме рахмет дегеннен бастасаңыз,
Бір күнде бір алғыс, екінші күні екі алғыс деп, сол кезде сіз өміріңіздің қалай өзгергенін түсінбей қаласыз. Себебі біздің санамыз қай жерде, біздің ойымыз, тіліміз тұрған жерде. Егер де біз жақсы нәрселерді көп көретін болсақ, сол жақсы нәрсе біздің ішімізге де толады. Негізінде алғыс айту бір батылдық. Әрине. Негізінде, иә? Алғыс айта алмау қорқақтық. Бізде алғыс айтудың, сол алғыс айтудың даже біздің тіпті біздің бір-бірімізбен сөйлесу кезде қарым-қатынас біздің сөздік қорымыздан да түсіп қалғанда, ықыласыңызға ризамын, ризашылығыңды білдіру деген ол адамға, анаңа дегеннен бұрын қарапайым күнделікті біз әріптестерімізге көп рахмет, мың алғыс, кешірім сұраймын, айып етпеңізші деп айтуды да айтудың өзіне де біз неге айтуым керек, неге кешіруім керек деген дүниеде. Ал өзін құрметтейтін адам әрдайым ең бірінші қадам жасауға, оң қадам жасауға талпынатын адамда. Дәл осы жерде, иә, жаңағы алғыс айтудың өте өзін құрметтейтін адам ретінде сіздерге алғыс айта отырып, бүгінгі бағдарламамызды тәмамдағым келіп отыр. Бағдарламамыз YouTube арнамыздан да көре аласыздар. Пікір қалдырыңыздар, таратыңыздар. Келесі бағдарламада кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар.